Астанада жылу беріле бастады. Әзірге орталықтандырылған жылумен жабдықтау жүйесіне 162 әлеуметтік нысан қосылған. Олардың қатарында білім беру мен денсаулық сақтау мекемелері мен елшіліктер бар. Қалада толықтай жылу берілетін күн де алыс емес. Астана қаласының мәслихатымен бекітілген өзіміздің заң бар. 5 тәуліктің ішінде 10 градустан төмен болған жағдайда бізде жергілікті өзін басқару органдарымен жылыту маусымы қосылу және аяқтау туралы шешім қабылданады. Осы жылы біз жылыту маусымын 26-42 күні қосуды жоспарлап отырдық. Алдағы жылыту маусымына елордалық әкімдік толықтай дайын екен алға тартып отыр. Осы уақытқа дейін қаладағы екі бірдей жылу электр орталығында тиісті жөндеу жұмыстары жүргізіліп, маңызды нысандар арнайы әзірліктен өтіпті. Сондай-ақ биыл 10 шақырымға жуық жылу желілері ауысқан екен. Айта кетейік, синоптиктер алдағы күндері бас қалада, жалпы солтүстік өңірде күн суытып, қар аралас жаңбыр жауы мүмкін деп отыр. Әсіресе түнгі уақытта сынап бағаны 2-7 градус аязға дейін төмендеуі күтіледі.